Маңғыстаулық марафоншылар Африка Эко Рейс раллинен жақсы нәтижемен оралды. Mobilix Racing Team командасының қос мүшесі Қанат Шағыров пен Александр Мороз жол талғамайтын көліктер классы бойынша екінші орынды иеленсе, Арслан Сахимов пен Юрий Сазонов осы класстың үздік бестігіне енді. Осылайша Маңғыстау облысының командасы жалпы есепте 13 орынға табан тіреді. Олар аталған сайысқа бүкіл Орталық Азиядан қатысқан жалғыз команда болды. Африка Эко Рейс халықаралық авторалли 29 желтоқсанда Францияның Сен-Сиприен қаласынан бастау алып, Сенегал астанасы Дакардағы Қызғылт көлінде мәреге жетті. Сайысқа 36 мемлекеттің шабандоздары қатысты. Өзімізбен бірге алып барған қазан, жаңағы қазы апарған қазымызды пісіріп, самаурындан шай ішіп, жаңағы қасымыздағы жаңағы Франциядан, басқа елден болған спортшылармен бірге сол ауыз тиіп, қонақжайлымызды көрсетіп, шай ішіп, әңгімелесіп.